getmiş. Sabah oturup bunu bir dağda bir avdarasın. Киз басу дәстүр ол өте көне дәуірден келе жатқан дәстүр. Қой өте көп болған. Мына даланың бәрі, кең даланың бәрі жайылған, мыңғырлаған мал болған. Жүнді басу үшін, текемет басу үшін алдымен ши керек, сосын күзем жүн керек қойдың. Он алдымен қырқып күзем жүнді. Сосын барып қолмен шиге тартып, алдымен талдырмадан өрнек оямыз. Сол өрнекті сол жүннің бетіне қойып, сосын ыстық сумен, апаларымыз ыстық сумен пісірет, солай пісіріп, соны ақырын, сосын шиге жақсылап орап, тағы да қайтадан үстінен шиді орағаннан кейін, тағы да білтелеп отырып, ақырын-ақырын, ыстық суды құйып отырып, сосын тебеміз. Зай тебесінші. Қазағаштың гүлінде я, өте кеметтің түрінде я. Өтіп дәурен бара жатыр, өтіп елімге тәлімді яйды. Қарағайдың қабығы қайрылмақтай болсы екен. Бірге жүрген қырыдаса айрылмақтай болсы екен. Қамыс ұжы болсады. Ақын тәте. Кім? Қаттар. Анайсы қаттар. Қаттар. Қазір ондай текемет жасау бізге қиындау, бірақ та сонда да ауыл әйелдер келгісі келсе, жасаймыз 2 метр, 3 метрлік киіздерді. Ал жалғыз адам оны жасай алмайды. Өйткені ол біздің қазақтың технологиясы бұрынға ауыр. Оны ыстық сумен кәдімге қайнатып, көп адам айландырып, тепкілеп, солай істеу керек та шименен. Жалбырақ қызды береміз. Жалбырақ астына жүрміз. Жіберем, жіберем.